Кең жырды жазып жатырмын, бір сөзімде кеміс жоқ. Ауылдастар қолдамайды, еңбегімде жеміс жоқ. Қай-қайдағы біреулерді жарнамалап жүр олар. Ауылдастан шыққан өнер иесіне көнгісі жоқ. Кім не десін, о десінші, жаза берем тоқтамай. Жағымпаз боп жақтамаймын, билік сөзін жақтабай. Ауыл жайлы жер суаты өткендердің ерлігін ақ қағазға жазып алып, үйде салам жоқтамай. Топырақ қала, туған жерім, Әмудария жағасы. Мақтау айтсам, сөз жетпейді, жоқ қой оның бағасы. Қызыл құмым, атауым мен Жантөбедей төбем бар. Шаштараз бен майлы сармай, қоға ұрық сағасы. Люда, не бери. Канакки. Болды ахыры. Мен sana oy berek onu mukaddes. İne, ine peşanın üstünde çaynik var. Şunu tıkın. Tabak, tabak baytaqın. Ha, şey. Şunu çaynik şu. Ne yukarı sığmadı. Yine bir de ben. Мынау мынау міне көне нәрселер, бұларды бөлек шығарып қойып жатырмыз. Мыналар көне посудалар. Былай бөлек шығарып қойдық, жарақтылары бар ішінде. Жарақтыларын алып істетеміз. Мынау мінекей әрқилі табақтар, көне табақтар ғой мынау. Осылардың керектілерін алып, керек еместерін сайлап сайлап қоямыз мінекей. Осылармен Хиуа махала деген табақтар. Мынау мінекей алюмин қасықтар, баяғының алюмин қасық. Бұлардың орнына да басқа қасық алды. Қасықтарды, дастархандар тігіліп келді. Қасықтарды жайғастырып. Пышақтарын мынаған салдыңдар ма? Мынаның астына мыналар сиді ма? Жайғастырып. Мына орталарға, мыналарға салмапсыңдар ғой, е, қыздар? Мынаған да бір шайнектер не олар тыға беріңдер, ішіне сиятын. Жәшіктер, шайнектер. Жәшіктер ма? Ә, соны қоясың ба? Так, мына поднос алып келген едім, подностар тақтайларды әкеліп қойдық. Ben koyup bölünmeye de koyamam. Неге? Onun üstüne bir koyamam. Mana bıçak. Böyle okşu değil mi? Жоқ, иә, көне пышақ ол. Бұл осы жерде істетілген пышақтар. Иә, осыны да сыпырып тазалаймыз, сонымен болды. Мінекей. Көне баяғы мінекей Хиуа махал